Қытай көліктерін алмаңыз. Көрші елдің сарапшылары осылай деп айдаспанға шығарды. Темір тұлпардың сапасына өздері де көңілдері толмай отырған секілді. Ал біз неге құмартамыз? Сүндет Оралбек анықтап көрді. Бұрын ердің қанаты ат десек, қазір темір тұлпарсыз тірлігің бітпейді. Есті шығаратын ескі көлікке екінің бірі жолай бермейтін болды. Жаңа көлікті тізгіндегенде тәуір көреді. Қымбатына қаржы жетпейді. Сондықтан осындай аспан асты елінің өнімін жаппай алып жатыр. Ерғанаттың таңдауы осы елдің көлігі болды. Бағасы қол жетімді, жүрісі жақсы, жүргізушіге барлық жағдай жасалған дейді. Қазір әлеуметтік желі болсын, былайша да болсын, жұрттардың пікірі Қытайдың машиналары өте сапасыз деген кеседі. Неге мен оған келіспеймін? Өйткені қазір ада ауыр техника дейміз ғой. Мысалы, қазір құрылыстарда жүрген тракторлар болсын, крандар болсын, Қытайдың техникасын бәрі мақтайды. Оттан мен Қытай машинасын алуға ешқандай бір қорқыныш жоқ деп ойладым. Аспан асты елінің көліктері бүкіл әлемді жаулап алды. Өткен жылы 43 миллионға жуық коммерциялық және жеңіл автомобиль сатылған. Оның төрттен бірі қытайлықтарға тиесілі. Осылайша олар неміс, жапон, американың көліктерін сатылым жағынан басып озды. Мамандар дәл осы қарқын сақталса, бірер жылда әлемнің алпауыттары Қытай көліктерінің шаңына да ілесе алмауы мүмкін дейді. Ал халықтың ойы бұл көліктерге келгенде екіге бөлінді. Енді жаңаның аты жаңа ғой. Ресейден келіп жатыр ғой, ескі көліктер ғой. Біз олардың кепіл мерзімін білмейміз ғой, 4-5 жыл өтсін, уақыт көрсетеді сапасы қандай екен. Содан кейін алуға бола ма, жоқ па көреміз. Қытай көлікті ұнамайды, шын айтсам. Бір жыл ай дейсің, бұзылып кетеді. Вон они, китайцы. Вот, 65 пробег, 1200 пробег. Әлеуметтік желіде аспан асты елінің көлігінің сапасына сын айтқан осындай видеолар аз емес. Оны Қытайдың сарапшылары да қолдайды. Көрші елдің ақпарат агенттіктері маңдай термен жинаған қаржыны көлікке жұмсауға асықпаңыз дейді. Себебі өндірушілер сапаға мән беріп жатқан жоқ деп жазған. Оның үстіне көліктер көз ілеспес жылдамдықпен жаңаруда. Ал олардың қосалқы бөлшектері бір-біріне келмейді. Сыртымен салоны әдемі, үлкен экраны бар, жылтыраған көлік көрсеңіз жабыса кетпеңіз. Шын мәнінде бұлардың түкке керек жоқ, бастысы көліктің сапалы болғаны. Шығарып жатқан көліктің көбі шикі. Көшеден қытайлық маркалы көлікті көп көретін болдық. Былтыр елімізде сатылған жаңа темір тұлпардың 15%-ы солардікі. Бұлардың көліктерінде көп нәрсе бар, көмекшілері бар. Өте көп деген жаңа технологиялар пайдаланылған. Олар қазір өте жақсы жұмыс істеп тұр. Дегенмен уақыт өте келе ол қосымша құрылғы көп болғандықтан, яғни болашақта бұзылатын зат та көп деген сөз. Яғни көліктің бағасы сол қалыпты қалуы өте қиын. Қазір еуропалықтар Қытай кәсіпкерлеріне шағымдануда. Неге дейсіз ғой? Қытай билігі кәсіпкерлерге субсидия беруде. Соның арқасында Еуропада аспан асты елінің өнімі өз бағасынан да төмен сатылуда. Осылайша автоөндірушілер арасында әділетсіз бәсекелестік орнады. Қытайлықтар осы тәсілмен бүкіл әлемнің автопаркын жаулап алмақ. Салдарынан жаңа темір тұлпарлардың құны болашақта тағы да түсуі мүмкін дейді сарапшылар. Сүндет Оралбек, Фернур Қалелов, Астана Таймс.